Сәлеметсіңдер, құрметті оқушылар. Бүгін біз рационал сандар бөлімінің бүтін сандар жиыны және рационал сандар жиыны тақырыбының екінші сабағын оқитын боламыз. Сабағымыздың мақсаты Эйлер Вен дөңгелектерін рационал сандардың ішкі жиындарын ажыратуда қолдану, бүтін сандарды қолданып шамаларды сипаттау. Есте сақтаудың ең тиімді тәсілі өткенді қайталау дейді екен, балалар. Біз әр қашанда өткенді қайталай отырып, сабақтарды есімізде сақтайтын боламыз. Ендеше, миға шабуыл әдісі арқылы келесі тапсырманы орындап көрейік. Берілген сандарды M бөлінген N түрінде келтіріңіз дейді. Мұндағы M бүтін сан, N натурал сан. Біз алдыңғы сабақта айтып кеткенбіз, M бөлінген N түріндегі сандарды қандай сандар жиыны деп атайтын едік? Әрине, рационал сандар жиыны деп атайтынбыз. Міне балалар, минус 1/5-тен 1 аралас бөлшекті бұрыс бөлшекке келтіретін болса, бізде бұл n бөлінген n түріне келеді. Немесе кез келген бүтін санды бөлімі 1 болатын бөлшек түрінде жазуымызға болады. Ондық бөлшектерді жай бөлшекке келтіруімізге болады. Бүтін сандарды жай бөлшек түрінде жаза аламыз. Кез келген оң бүтін сан, теріс бүтін сан болсын, барлығын біз n бөлінген n түрінде жаза аламыз. Бұл жерде біз нені байқадық, балалар? Яғни минус 13 бүтін сан. Біз оны рационал сан түрінде жазалады екенбіз. Немесе 99 натурал сан. Натурал сан да біз рационал сан түрінде жазалады екенбіз. Олай болса, кез келген натурал сан мен бүтін санды n бөлінген n түрінде жазуға болады екен. Бүгінгі айтайық деп отырған сабағымыз, демек, натурал сандар мен бүтін сандар қай жиынның ішкі жиыны бола алады? Олай болса, жаңа тақырымызды бастайық. Біз Эйлер-Венн дөңгелектер арқылы рационал сандар жиынының ішкі жиындарын ажырата аламыз дедік, иә? Демек, осы Эйлер-Венн дөңгелегінде көріп отырғанымыздай, N бізде негізінде бүтін сандар жиынының ішкі жиындары болып келеді. Себебі өзіміз білеміз, бүтін сан дегеніміз натурал сандар, оған қарама-қарсы сандар және ноль саны болатын. Демек, бүтін натурал сандар бүтін сандардың ішкі жиыны болып келеді екен. Ал ендеше біз m бөлінген n түріндегі санның барлығын рационал сандар дедік, иә? Бұл жердегі m бүтін сан, n натурал сан дедік. Ендеше, бүтін сандар мен натурал сандар бірігіп, рационал сандар жиынының ішкі жиыны болады екен. Демек, мені айтып отырғанымыздай, натуралды сандар жиыны n, бүтін сандар жиыны z-тің ішкі жиыны, ал бүтін сандар жиыны болса, рационал сандар жиыны q-дің ішкі жиыны болып табылады екен. Біз жиын тақырыбында өтіп кеткен біз ішкі жиынды белгілеуді. Бұл жердегі міне нау, натурал сандар бүтін сандар жиынының ішкі жиыны екенін білдіреді, бүтін сандар болса, рационал сандар жиынының ішкі жиыны екенін білдіреді. Ал Эйлер-Венн дөңгелегі бойынша біз осылай белгілеп көрсететін боламыз. Мысал кетейік. Бізде рационал сандар жиыны берілген, осыдан натурал сандар жиынын және бүтін сандар жиынын бөліп жазыңдар дейді. Олай болса біз міндетті түрде нені пайдаланамыз? Алдымен натурал санды жазып алайық. Яғни натурал сан дегеніміз тек 10 бүтін сандар. Тек 10 бүтін сандар. Яғни бұның ішінде бізде 5, 17, 25. Бұл қай жиынның ішкі жиыны болады екен? Әрине, бүтін сандар жиынының ішкі жиыны болады екен. Ал бүтін сандар деп отырғанымыз натурал сандар, оған қарама-қарсы сандар және ноль сан дегенбіз, иә? Ал бүтін сандар жиыны қай сандар жиынының ішкі жиыны болады екен? Әрине, балалар, бұл бізде рационал сандар жиынының ішкі жиыны болады екен. Түсіндік па? Енді біз екінші мақсатымызды айтып кеттік.
bütün sandarda koldanıp şamalarda sipattau deb ya. Demek o maksatımız aytıp turgandai şamalarda sipattau üşimiz kanday sandar jiyini koldanat ekenbiz. Tapşırmaga karap körek. Jazba deydi ya. +15, +3, +8, -5, +9, -3, +2, -7, -1, -2, +4. Бул жазбадан Дарханда қаңтар айының басында 15 дейін болғанын дәлелдейді. Сосын оған 3 дейін қосылып, кейін 8 дейін қосылып, сосын 5 дейін жаратып, яғни жалғасып кете береміз. +9 дейді, демек 9 дейін қосылды, -3 болса 3 дейінді жаратты, және де 2 дейін қосылды, және де 7 дейінді жаратты. Және де 1 дейінді жаратты, 2 дейінді жаратты, ең соңында 4 дейінді қосып қойды. Нәтижесінде қаңтар айында Дарханның тағы басқа қандай кіріс шығыстары болды? Бірінші сұрағымыз, екінші сұрағымыз, бір айлық қорытынды есепті шығарудың қандай тиімді жолы бар? Қалай ойлайсыңдар, балалар? Дарханның біз плюстерменен кірген ақшасын санаймыз, минустармен шыққан ақшасын санаймыз. Нәтижесінде қандай кіріс шығыстар болды? Қанша ақша оған кірді, қанша ақшаны ол жаратты? Ең соңында өзінде қанша ақшасы қалды? Таба аламыз ба? Әрине, балалар, ол үшін кірістерді біз оң таңбамен берілгендердің барлығы кірістерді білдіреді. Осы жазбадан оң таңбамен берілгеннің барлығын теріп қосамыз. Бұл бізде Дарханда қаңтар айында 41 тиіні болғанын, яғни 41 тиін кіріс болғанын түсіндіреді. Ал енді шығыстарын қалай табамыз? Әрине, шығыстары жаратқан ақшалары, яғни минус таңбалар қойылып тұрғандар оның жаратқан ақшалары. Демек, минус таңбалары барсаның бәрлігін теріп алып қосатын болсақ, минус 18 тенге Дархан қаңтар айында жаратқан екен. Олай болса, қаңтар айының соңында Дарханда қанша ақшасы қалды? Бұны қалай табамыз? Әрине, кірістен шығысты алып тастайтын болсақ, бізде 23 тенге. Яғни, Дарханда әлі де 23 тенгесі бар екен. Демек, бұндай біз шамаларды сипаттауда міндетті түрде бүтін сандарды қолданамыз. Немесе өзіміз білеміз, ыстық суыққа байланысты, ауа температурасына байланысты шамаларды сипаттауда, немесе сандық өлшемдерге байланысты, килограмм, тонналарға байланысты сандық өлшемдер сипаттауда біз бүтін сандарды қолданамыз. Жақсы, балалар, тақырыпты түсінген болсақ, бекіту тапсырмаларын орындап көрейік. Екінші тапсырма. Берілген эйлер вен дөңгелектеріндегі ақ түспен боялған жиын қай жиынның ішкі жиыны болатынын анықтаңыз және жазып көрсетіңіз. Ойландыр, балалар, бізге эйлер вен дөңгелегі берілген, осы жерде ақ түспен боялған жиын қай жиынның ішкі жиыны болады дейді. Бұл өте түсінікті тапсырма. Ақ түспен боялған жиын рационал сандар жиынның ішкі жиыны болады. Ішкі жиын таңбасын белгілеп жазатын болсақ, Z бүтін сандар жиыны, ішкі жиыны болады Q рационал сандар жиынының. Сендерде де осылай жауап шықты деп ойлаймын. Өте жақсы. Келесі тапсырма. Эйлер вен дөңгелегіне A жиыны берілген осы элементтермен, A жиынының элементтерінен натурал сандар жиынының бүтін сандар жиынының, рационал сандар жиынының элементтерін бөліп жазыңыз. Ойланып көрейік, бұл жерде біз алдымен не істейміз? Ойланған болсақ, жауаптарыңды менімен салыстырып отырыңдар. Әрине, біз алдымен натурал сандарды бөліп жазып аламыз. Одан кейін бүтін сандарды бөліп жазып аламыз. Одан кейін рационал сандарды жазамыз, және бұларды эйлер вен дөңгелегіне орналастырамыз. Міне, балалар, эйлер вен дөңгелегінде қай жиын қай жиынның ішкі жиыны болып тұрғаны өте анық көрінеді. Демек, тақырыбымызда айтып кеткен рационал сандар жиынының ішкі жиындарын эйлер вен дөңгелектер арқылы кескіндеу деп отырғанымыз осы. Бұл жерде біз қандай дескрипторларды орындадық? Осы тапсырмадағы сүйенетін бағалау критерийіміз рационал сандар жиынының ішкі жиындарын анықтайды. Екінші тапсырмада
Rasyonal sandar jenin ışkı jenin jazadı. Yani Z, Q jenin ışkı jen eken jazdık. Demek, bul et, bul deskriptor orındalıptır, ya? Al, üçüncü tapsırmada bolatın bolsa, birinci deskriptorımız E'ler V'n döngeligine natural sandar jenin jazadı. Biz onu jazdık. Екінші дескриптор болатын болса, әйлер вен дөңгелегіне бүтін сандар жиынын жазады. Жаздық. Үшінші дескриптор болатын болса, әйлер вен дөңгелегіне рационал сандар жиынын жазады. Яғни біз әйлер вен дөңгелегін жазып, және оған рационал сандар жиынының ішкі жиындарын белгілеуді түсіндік. Жарайсыңдар, өте жақсы балалар. Келесі бекіту тапсырмасы екінші мақсатымызға байланысты. Қаржы операцияларын есептеп, нәтижесін оң немесе теріс белгілерін қолданып жазыңыз. Кіріс 5000 теңге және шығыс 9000 теңге. Жоғарыда біз мысалда көрсетіп кеттік, кіріс пен шығысты қай таңбалар арқылы белгілейтінімізді, иә? Әрине, кіріс 5000 плюс 5000, шығыс 9000 минус 9000. Нәтижесінде минус 4000. Балалар бұл жерде қандай да бір компания жайлы айтатын болса, қандай да тауар сатылымында айтатын болатын болса, минус 4000 нені білдіреді? Бұл жерде минус 4000 шығысты, шығыс, яғни минус 4000 зиян болып тұрғанын, 5000 теңге ғана кірген, 9000 теңге шыққан, демек 4000 теңгеге ол зиян келтіріп тұрғанын білдіреді. Yeah? Келесіні орындап көрекші. Кіріс 6000 теңге және шығыс 2000 теңге. Бұл жерде бізде кіріс көп болды ма, әлде шығыс көп болды ма? Тауып көрейікші балалар. Жарайсыңдар, кірісті плюс 6000, минус шығысы минус 2000, иә? Олай болса плюс 4000, демек 4000 теңге кіріс кіріп тұр екен, иә? Келесі кіріс 8000 теңге және шығыс 10000 теңге. Бұл жерде де біз білеміз, тез етіп есептейміз. Әрине, бұл жерде де шығыс көбірек болған, 2000 теңге шығыс болған, иә? Соңғы тапсырма кіріс 7000 теңге, шығыс 7000 теңге дейді. Балалар, бұл нені білдіреді, ойланып көрейікші. Әрине, бұл айда кіріс пен шығыстың өз тең болғандығын білдіреді, иә? Кіріс пен шығыстың өзара тең екендігін білдіреді. Жарайсыңдар балалар, шамаларды сипаттауда бүтін сандарды қолданатынымызды түсіндік. Бұл жерде қандай критерияға сүйендік? Шамаларды сипаттауда бүтін сандарды қолданады дейтін критерияға сүйене отырып, кіріс шығысты тауып бүтін санмен сипаттайды дейтін біз дескрипторды орындадық. Өте жақсы, жарайсыңдар балалар. Енді тақырыптың барлығын түсінген болсақ, өздеріңе тапсырма. 5-ші тапсырма есептеңіз және жауабын n бөлінген n түрінде жазыңыз. Бұл жерде қандай нұсқаулықты ескереміз? Таңбалар ережесін пайдалануды ұмытпаймыз. 6-ші тапсырма су асты кемесі басында 400 метр тереңдікке жүзді, сосын 200 метр тереңдікке түсті, кейін 300 метрге жоғары көтерілді. Су асты кемесі қандай деңгейде орналасқан? Жауабын минус немесе плюс белгісімен жазыңыз дейді. Балар, бұл жерде судың беті бізде нөлдік сызығы болып табылады. Судың астына қарай түсті дейтін болсақ, естейміз? Астына қарай төменгі қарай бағытталған бағытын минуспен аламыз да, көтерілді дейтін болса, жоғары қарай көтерілді деген бағытты біз плюспен аламыз. Осыны есімізде сақтаймыз. Сәттілік тілеймін балалар, міндетті түрде орындайсыңдар деп сенемін. Және де сұрақтарым болып жатса, келесі сілтемелерге өтіп отырып, осы тақырыпқа байланысты басқа да видео сабақтарды қарап көрулеріңе болады. Жарайсыңдар балалар, өте жақсы. Бүгінгі тақырыбымыз аяқталды. Сау болыңдар.